Бастақ бір атқарына өжімісін жалғастырат, студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Шығанақтағы араб мемлекеттерінің ынтымақтасты кеңесіне мүше 6 ел мен Орталық Азиядағы 5 мемлекеттің башылары Сауд Арабиясының Жидда қаласында бас қосты. Тараптар өңірлік қарым-қатынастың жаңа мүмкіндіктерін қарастырды. Айта кетейік, аталған кеңес аймақтық бірлестік. Мұнымен байланыс орнатуға қайыл болса да мүдделі. Себебі арабтар мұнайға бай. Ал келелі жиында Қазақ президенті қандай бастама көтерді? Не айтты? Қорған Қонысбайұлы сөз алады. Джиддада қарға миын қайнататын ыстық. Күндіз ауа температурасы 45 градусқа дейін жетеді. Геосаясаттағы қазіргі температуранда осылай сипаттауға болады. Бітпейтін дау, қақтығыз, сауда соғысы дамушы елдерге жаңа жолдар іздеу керектігін көрсетіп отыр. Сондықтан кейінгі уақытта Орталық Азия мемлекеттерінің әлемнің саяси сахнасындағы белсенділігі артып, рөлі күшейді. Бұған дейін өңірдегі 5 ел президенттері Еуропа, Қытай мен дәл осындай саммит өткізген, енді аймақтағы бестік араб елдерімен ынтымақтастықты нығайта түспек. Бұған арабтар да мүдделі, яғни саяси аренада бірге жүріп, бірге даму. Орталық Азиядағы бестік пен шығанақтағы 6 елдің жұрты бір туған болмаса да діндес бауыр. Алғашқы саммит Құран оқудан басталды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахиллази лаху ма фис-самавати ва ма фил-ард. Парсы шығанағындағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесі 1981 жылы құрылды. Кеңеске бүгінде Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері, Бахрейн, Оман Султанаты, Қатар және Кувейт мүше. Алтылықтың саяси ықпалы, экономикалық һәм инвестициялық әлеуеті зор. Сондықтан бұл ұйыммен бірге жұмыс істеуге көп ел мүдделі. Өз кезегінде арабтарды Орталық Азия логистикалық мүмкіндігімен және ауыл шаруашылық өнімдермен қызықтырады. Қазақ басшысының саммитте айтқан бірінші ұсынысы осы тауар айналымын ұлғайту. Біздің ел араб мемлекеттеріне қысқа мерзімде 400 миллион доллар болатын 100 түрлі тауар экспорттауға дайын. Екінші мәселе инвестиция. Қасым-Жомарт Тоқаев шығанақтағы 6 елді Қазақстанға қаржы құюға шақырды. Since our independence, Gulf countries have invested about $3.6 billion. Тәуелсіздік жылдары шығанақ елдері Қазақстан экономикасына 3,6 миллиард долларға жуық қаржы салды. Сондықтан біз инвестициялық байланыстарды одан әрі нығайтуға мүдделіміз. Шетелдік капитал үшін барынша қолайлы жағдай жасап жатырмыз. Жуырда Қазақстан мен Сауд Арабиясы арасында іскерлік кеңес құрылды. Біз кеңеске мүше мемлекеттердің барлығымен осындай ынтымақтастық орнатуға дайынбыз. Серіктестерімізді Астана халықаралық қаржы орталығының мүмкіндіктерін белсенді пайдалануға шақырамыз. Геосаяси жағдай ушығып тұрғанда шығанақтағы алтылық пен Орталық Азиядағы бестік жаңа нарық іздеп жатыр. Бұл орайда Транскаспий халықаралық көлік дәлізіне иек артуға болады. Біздің жоспар осы бағыт арқылы 2030 жылға қарай жыл сайын 500 мың контейнер жүк жөнелту. Бұдан бөлек еліміз солтүстік оңтүстік халықаралық көлік дәлізін дамытуды бастады. Бүгінде Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолының маңызы арта түсті. Бұл бағыт шығанақ елдеріне шығатын ең қысқа жол. Сондықтан осы дәліздерді дамытуға арабтар қаржы құюы мүмкін. Сауд Арабиясы 2030 жылға дейін өздерінде 59 логистикалық орталық салайын деп тұр. Нәтижесінде осындағы контейнер тасымалдаудың қуаттылығын өздерінің порттарының қуатын 40 миллион контейнерге жеткізейін деп тұр. Осы арада біз өзіміздегі транскаспийлік көлік дәлізімен де қарым қатынасты нығайтамыз, соны орнатамыз деп отырмыз. Оның шеңберінде біз өзімізде де сол транскаспийлік көлік дәлізінің төңірегінде қуаттылығы 500 мың контейнерге дейін, оны ары қарай 1 миллион контейнерге өсіреміз деп, оның екі елдің арасында сол бағытта қарым қатынасты нығайтамыз деп отырмыз. Орталық Азияда қазба байлығы мол. Аймақтағы мемлекеттерінің аумағында 30 миллиард тоннадан астам барланған мұнай, 20 триллион текше метр газ қоры бар. Яғни біздің өңір әлемде мұнай мен газдың көлемі жағынан араб түбегінен кейін екінші орында. Қазақ басшысы шығанақтағы елдердің ірі энергетикалық компаниялармен тығыз қарым-қатынас жасауға дайынбыз деді. Әсіресе жасыл энергетикада жаңа жобаларды қолға алуға болады.
Жаңартылатын энергия көзіне араб мемлекеттерінен Аквапауэр деген сияқты Маздар компаниясы инвестиция жасауға дайын. Олар біздің оңтүстік Қазақстан жетісу облыстарында 500 мегабайт пен 1 гигабайтқа дейін жаңартылатын, яғни жел энергия генераторларын құрылу мүмкіндігін Самұрық-Қазына компаниясымен бірге талқылап жатыр. Тек энергетика емес, азық-түлікте де алыс-берісті ұлғайтуға болады. Біздің тарап құм, шөлейтті орналасқан араб мемлекеттеріне ауыл шаруашылығы өнімдерін молынан экспорттауға мүдделі. Our country is among the top 10 largest producers of wheat and flour in the world. Еліміз әлемде бидай мен ұн өндіретін ең ірі мемлекеттердің бірі. Араб әріптестеріміздің органик және халал өнімдерін өндіру, өндеу және сертификаттау тәжірибесімен мүмкіндігі мол. Сондықтан оларға сұраныс жоғары. Осы орайда стандарттарды техникалық реттеу және сертификаттау жүйесін үйлестіру маңызды. Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының әлеуетін пайдаланып, бұл міндеттерді тиімді іске асыра аламыз. Орталық Азияның жауһары көп. Сондықтан тараптар туризмді бірлесе дамытуға мүдделі. Мәселен, біздің ел ынтымақтастық кеңеске мүше араб мемлекеттеріне визасыз режим енгізіп, тікелей әуе рейстерін ашты. Байланыс әлі де нығая түспек. Парсы шығанағындағы алтылық біздің өңірмен арадағы алыс-берісті арттыра бермек. Бұған Орталық Азиядағы бестік те бейілді. Тараптар осындай келісіммен тарқасты. Ендеше Жиддадағы алғашқы жиын екі жаққа да олжалы болды деуге негіз бар. Қорған Қонысбайұлы, Айдос Меделбеков, Азамат Саметов, Айдос Серікболұлы, Бақытбек Нұртаев, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Жиддадан. Президент саммит аясында Сауд Арабиясының тақ мұрагері премьер-министрі Мухаммед бен Сальман әл-Саудпен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Сауд Арабиясы Қазақстанның ислам және араб әлеміндегі негізгі стратегиялық серіктес екенін атап өтті. Кездесуде сауда экономика, инвестиция, энергетика, жасыл энергетика, туризм, ауыл шаруашылығы және көлік логистика салаларындағы ынтымақтастық талқыланды. Өз кезегінде тақ мұрагері Мухаммед бен Сальман бен Абделазиз әл-Сауд Қазақстанды Сауд Арабиясының Орталық Азиядағы маңызды әрі сенімді серіктесі деді. Әрі екі жақты қатынасты жаңа деңгейге көтеру үшін күш салуға ниетті екенін жеткізді. Хабарымызды бағытпаға Майдар жалғастырады, тарына қосылып болсын. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Банктерде жеке тұлғалардың шетел валютасындағы салымдар ұлғайды. Маусымның басындағы жағдай бойынша мұндай жинақтардың көлемі 5,5 триллион теңгені құрады. Статистика бойынша 6 банкте жағымды динамика тіркелді. Оның үшеуінде депозит қоры қомақты. Жалпы депозиттерге кепілдік беру жүйесіне еліміздегі 21 банктің 19-ы қатысады. Оларда жеке тұлғалар салымдарының 99,9% орналастырылған. Ақшалай мәнде жинақтардың жалпы соммасы 17,4 триллион теңгеге тең. Оның 31,4% шетел валютасындағы салымдар. Тек екі банктің ғана депозиттік портфелінде жеке тұлғалардың шетел валютасындағы салымдары жоқ. Елімізде өсімдік майының өндірісі артты. Биылғы қаңтар-мамыр аралығында оның көлемі 280,8 мың тоннаға жеткен. Бұл өткен жылдың 5 айымен салыстырғанда 15,5% артық. Оның ішінде тазартылған май өндірісі бір жылда 14,7% қысқарса, тазартылмаған май өндірісі керісінше 28% артқан. Өңірлік бөліністе өндірістің ең көбі Шығыс Қазақстан облысына тиесілі. Өңірде 26,6 мың тонна тазартылған және 73,7 мың тонна тазартылмаған май өндірілген. Тазартылмаған май өндірісі бойынша Абай облысы мен Алматы қаласы екінші және үшінші орындарда орналасқан. Ал тазартылған май бойынша кейінгі орындарды Алматы мен Шымкент алады. Тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы инфрақұрылымының тозуын 2029 жылға қарай 20% төмендетуге мүмкіндік береді. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметінше 2029 жылға дейін инженерлік желілерді жаңғыртуға шамамен 3 триллион теңге инвестиция тартылады. Биылдың өзінде бұған 250 миллиард теңге қарастырылып отыр. Сала өкілдерінің айтуынша, бұл мақсатта тәуекелдер картасы жасалған. Онда инженерлік желілер тозу деңгейі бойынша қызыл, жасыл, сары деп үш топқа бөлінген. Бүгінде жылу энергетика саласында еліміз бойынша шамамен 27 табиғи монополия субъектісі қызыл аймаққа енген. Олардың тозу деңгейі 65%-дан жоғары.
Демек, осы нысандар бойынша шұғыл түрде инвестициялық бағдарлама бекіту керек. Бұл туралы толығырақ жауапты орындардан сұрадық. Негізі тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы біздің жоспарымыз бойынша шамамен 7 жылға өзінің жалғасын табады. Сол 29-30 жылдар аралығында осы қызыл аймақтағы табиғи монополия субъектілерін кемінде сары аймаққа өткізу біздің мақсатымыз, және де осы инфрақұрылымдық желілер мен тозықтарды жалпы Қазақстан бойынша орта есеппен 15-20% төмендету. Елімізде коммерциялық жылжымайтын мүлікті жалға беру бағасы өскен. Ол 1-90-ға қарағанда 1%, ал былтырғы 2-90-ға қарағанда 3%-ға қымбаттаған. Жалдау ақыларының индексін шығарған Ұлттық статистика бюросы осындай мәлімет беріп отыр. Оның ішінде ең көбі шаштараздар мен сұлулық салондары орындарын жалға алу былтырғы 2-90-ға қарағанда 1.20-4% қымбаттаған. Сол сияқты фотосалондарды жалға беруде осы аралықта 14.3% бағасын өсірген. Одан бөлек дәріханалар мен тұрмыстық қызмет көрсететін орындар, дүкендерді жалдау ақысы біршама артқан. Әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде тараған зейнеткерлер жеке тұлғалардың мүлік салығынан толығымен босатылады деген ақпарат жалған. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Салық кодексіне сәйкес бөлек тұратын зейнеткерлер, яғни заңды мекенжайы бойынша тек зейнеткерлер тіркелген жағдайда олар барлық салық салу нысанының жалпы құнынан 1000 еселенген айлықтық есептік көрсеткіш мөлшері шегінде босатылады. Сонымен қатар Кеңес одағының батырлары, еңбегерлері, халық қаһарманы сынды ерекше атақтарға ие қазақстандықтар да осынша көлемде салық төлемеуге құқылы. Ал соғыс ардагерлері үшін 1500 айлық есептік көрсеткішке дейін жеңілдік жасалған. Ақышта өнеркәсіп өндірісі төмендеді. Маусымдағы өндіріс көлемі мамырмен салыстырғанда 0.5%-ға кеміген. Бұл туралы Федералды резервтер жүйесі хабарлады. Мамырдағы өндіріс бұрын 0.2%-ға кемиді деп болжанса, іс жүзінде 0.5%-ға азайған. Ал жылдық мәнде өткен айда 1.1% өсім болады деп болжанғанымен, керісінше 0.4%-ға қысқарған. Бұл 2021 жылдың ақпаннан бергі алғашқы құлдырау деп бағаланып отыр. Одан бөлек маусымда өңдеу өнеркәсібі де төмендеген. Ал тау-кен өнеркәсібі саласында айлық және жылдық көрсеткіштер қатар артты. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Соңғы 4 айда Ақмола облысында 80-ге жуық орман өрті тіркелді. Дала алқаптарында қызыл жалын қаупінің артуына байланысты өңірде жедел штаб құрылды. Оның құрамына төтенше жағдайлар департаменті, орман шаруашылығы және әкімдік өкілдері кіреді. Олар өртті сөндіру кезінде үлестіру жұмыстарымен айналысады. Орман қорындағы жағдайды бақылайды және қызыл жалынды дер кезінде сөндіруге мүмкіндік беретін тиімді әрекеттерді пысықтайды. Соңғы 2 аптада ауа райының қатты суы мен желдің әсерінен бірнеше ауданда өрт шықты. Кеше Бурабай ауданы орман шаруашылығындағы жалын оқшауланды. Подготовлен 234 бірлік техника, 3 сорғы станциясы, 231 рюкзакты өрт сөндіргіш, 82 мотопомба дайындалды. Бұдан басқа, облыс аумағында елді мекендерді өрттен қорғауды жүзеге асыру үшін 210 ерікті бар, және өртке қарсы құрылымның 42 бекеті құрылды. Қостанай облысында үйірілі шегірткеге қарсы күрес күшейді. Мамандар 2 миллион гектар жерді тексеріп өткен. 400 мың гектар жерде фитосанитарлық шаралар жүргізілді. Әсіресе шаруа қожалықтардың аумағын жіті бақылау мен қадағалау тынымсыз жүргізіліп жатыр. Диқандардың біразы зиянкестерден шығын көргенін айтады. Олармен күресуге арнайы техника, желдеткіш, бүркіштер, аэрозоль генераторлары мен жеңіл ұшақтар тартылды. Жітіқара өңірінде де шамамен 100 мың гектар жер бақыланған. Себебі ол зиянкестер көлемі шамадан артқан Қамысты ауданымен шектеседі. На данный момент залет. Қазіргі уақытта зиянкестердің көлемі экономикалық шегінен асқан жоқ. Ұсақ шегірткелер кездеседі, бірақ оның зияны шамалы ғана. Қамысты мен шекаралас аймақтарда бақылау күнде жүргізуде. Жағдай бақылауда деуге негіз бар. Ақмола облысындағы 2 бірдей су қоймасы балық шаруашылығы үшін жарамсыз болып шықты. Тоғандарға жақын маңдағы шаһарлардан шаруашылық және өндірістік қалдықтар жиналып қалған. Соған қарамастан, қос көлдің біріне браконьерлер аусалып, адам ағзасына қаупі бар балықты еліміздің үш өңірінде саудалаған. Тақырыпты тілшіміз толықтырады.
Бұл браконьерлердің Мырзакөл сорға аусалып жатқан сәті. Су қойманың түрлі тұрмыстық қалдықтарға толы болғанына қарамастан, балғаулы өндірістік көлемде жүзеге асырылып жатыр. Ұстаған азық-түлік базарларына өткізіп келгені мәлім. Алайда эпидемиолог мамандар бірнеше зерттеудің нәтижесіне сүйеніп, бұл көлдің балығы адам ағзасына қауіпті деген қорытындыға келген. Сейчас выявлено несоответствие по химическому составу. Судың да балықтың да микробиологиялық құрам бойынша сәйкессіздік анықталды. Судың құрамында аммиак нитраттар бар. Олар балықпен қатар адамның ағзасына да кері әсер етеді. Бұдан бөлек лактоза бактериялары анықталып отыр. Олар да ағзаға түскенде адамның улануы әбден мүмкін. Насырға шапқан іске өңірлік сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент мамандары араласуға тура келген. Тексеру кезінде 25 заңсыз балық аулау дерегі анықталып, екі браконьер мен балық инспекциясы бөлімінің бұрынғы басшысын қолға түсірді. Лауазымды тұлға заң бұзушылыққа көз жұмғаны үшін пара алып келген. Сот оларға 9 миллион теңге айыппұл салды. Содан кейін ғана Мырзакөлсор көлі балық шаруашылығы мақсатындағы су қоймалар тізімінен алынып тасталды. В итоге исключили коррупционные риски. Нәтижесінде су қоймадан балық аулауға қатысты туындап келген барлық қауіп-қатерден құтылдық. Тұрғындардың жаппай улануының алдын алдық. Қазір облыстың барлық су қоймалары зерттеліп жатыр. Егер суда қауіпті қалдықтар боп, балыққа әсер еткен болса, өзен көлдер шаруашылық мақсатында қолданылмайтын болады. Қазір өңірдегі 450 өзен көл кәсіпкерлердің қарамағында. Келісім шарт бойынша су қоймаларды жалға алған шаруа қожалықтары санитарлық талапқа сай ұстауы тиіс. Жергілікті билік болса, бюджет есебінен тек ірі көлдерді ғана тазартады. Бұл санаттағы 150-ден астам су қоймалар. Алайда табанын лайдан арылтып, қамыс қоған кесу жұмыстары әзірге тек жоспарда ғана. Шортанды Бурабай демалыс аумағындағы су қоймаларды тазарту қажет. Былтыр ол жерлерде ғылыми техникалық зерттеу жұмыстары болды. Нәтижесі экология және табиғи ресурстар министрлігіне жолданды. Сондай-ақ Қопа көлін тазарту қажет. Қазір табанына жиылған қайырды тазалауға жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Балықшылар қауымдастығының мәліметіне сай 2030 жылдары елімізде 270 мың тонна балық өндірілуі тиіс. Алайда су қоймалардың денін қамыс басып, табаны қайырға толған. Судың құрамында зиянды заттар да жетерлік, сондықтан сарапшылар қазірден бастап қордаланған мәселе шешілмесе, аталған межеге жету мүмкін емес дейді. Мансұр Исхожин, Аслан Абуталипов, Виктор Полянный, Ақмола облысы, Хабар 24. Жақын жаңалықтармен жалғастырсақ, Жаңа Зеландияның Оукленд қаласында жас жігіт адамдарға оқ атып, екі кісі қаза болды. Тағы 6 адам жараланды. Олардың үшеуі ауыр халде. Оқиға шаһарда салынып жатқан зәулім үйдің құрылыс алаңында болды. Қылмыскер жабық орынға қарумен кіріп, ондағы жұмысшыларға оқ жаудырған. Оқиға орнына жеткен полицейлер қаскөйді атып өлтірді. Соңғы мәліметке қарағанда 24 жастағы жас жігіт бұған дейін зорлық-зомбылық үшін сотталып, арнайы электрондық білезікпен өз үйінде бақылауда болған. Бізде бұл адамның неге мұндай әрекетке барған жайлы әлі ақпар жоқ. Полиция қазір оқиғаны тергеуге кірісті. Қалада қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін тәртіп сақшылары көбейтіліп, қосымша шаралар қолға алынады. Перуде ірі жол апатынан 12 адам көз жұмды. Тағы 15 азамат түрлі жарақаттармен ауруханаға түскен. Жолаушылар автобусы Яуя провинциясынан ел астанасы Лимаға бара жатқан екен. Көлік Анкаш таулы аймағында жол жиегінен шығып 200 метрлік құзға құлаған. Билік өкілдері жүргізуші автобус тізгініне ие бола алмай қалды деп болжайды. Перуде үкіметке қарсы ереуіл өршіп тұр. Ел астанасы Лимада наразылық шарасына мыңдаған адам қатысты. Халық ел президенті Дина Болуартеге қарсы. Тұрғындар мемлекет басшысын жемқорлыққа батқан, азаматтарды қуғын сүргінге ұшыратты және бұрынғы президент Педро Кастильяны абақтыға заңсыз қамады деп айыптайды. Халық конгрестің тиімсіз жұмысын тоқтатып, мерзімінен бұрын сайлау өткізіп, жаңа конституция қабылдауды талап етуде. Ереуілге қатысушылар қазір халықтың жағдайы күрт нашарлап кетті. Тұрғындардың айлығы шайлығына жетпей жатыр деп шағымдануда. Сондай-ақ перуліктер Болуарте билікке келгелі зорлық-зомбылық жаңа президент мемлекет демократиясына нұқсан келтіреді дейді. Ашуға ерік берген жұрт талдағы күндері ереуілдер жалғасатын ескертті.
Ауғанстанда қыз-келіншектер тағы да ереуілге шықты. Бұл жолы олар сән салондарының жабылуына наразы. Тәліптер шілденің соңына дейін бүкіл ел бойынша мұндай мекемелердің қызметін тоқтату туралы бұйрық шығарды. Өйткені олар шариғатта тыйым салынған қызмет түрлерін ұсынады. Әрі үйлену тойының алдында күйеу жігіттің қалтасына салмақ салады дейді. Айта кеткен жөн, Талибан қозғалысы осыдан 2 жыл бұрын билік басына келді. Сол уақыттан бері әйелдердің құқығы шектеліп жатыр. Мәселен, Ауғанстанда қыздар мектеп пен университетте білім ала алмайды. Көп жерде жұмыс істеуге де тыйым салынған. Спорттық залдар, саябақтар сияқты қоғамдық орындарда жалғыз жүруге рұқсат жоқ. Қыз-келіншектер наразылық акцияларына шығып жүр. Алайда осы күнге дейін ереуілдер еш нәтиже берген жоқ. Ақштың Кентукки штатында жауын селдетіп, су тасып 90 мыңға жоқ үй жарықсыз қалды. Шелектеп қойған нөсерден кей мекендердегі электр желілері істен шыққан. Табиғат апатынан әсіресе Грейвс округі мен Мэйфилд қаласы қатты зардап шекті. Қазір аймақта жауын салдарымен күрес жүріп жатыр. Жапа шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Ал Үндістанда өткен аптадағы толасы жауын мен су тасқыннан кейін жұқпалы аурулардың таралу қаупі күшейді. Табиғат апатынан көп мекенде ауызсу жүйесі бүлінген. Су ағызып келген қоқыстар мен лай батпақтың есі шығып, тұрғындар қиындық туындап жатқанын айтады. Үндістанда өткен аптаның бас кезінде толасы жауын соңы су тасқынына ұласып, 145 адам көз жұмды. 600-ге жуық үй қирап бүлінді. 24 мың адам эвакуацияланды. Жауыннан кейін тасыған өзендердің суы біртіндеп қайтып жатыр. Бірақ күн ыстық болғандықтан елді мекендерде асқазан шек және тері ауруларының таралу қаупі артты. Қазір осы індеттердің өршуін болдырмас үшін шаралар қабылдап жатырмыз. Тунисте мигранттарға қатысты ахуал ушығып барады. Мұнда жергілікті тұрғындар мен босқындар арасында қақтығыс болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, осыдан кейін билік 300-ге жуық шетелдікті шөл далаға апарып тастаған. Оларды көршілес Ливия шекарашылары тауып алған. Бұл ретте халықаралық құқық қорғаушылар Тунис билігінен қиын жағдайда қалған бұл азаматтарға уақытша баспана беруін талап етіп отыр. Айта кеткен жөн, Европаға жерорта теңізі арқылы заңсыз келетін мигранттардың дені осы Тунис арқылы аттанып жатады. Көбі жарты жолда көз жұмады. Сондықтан осындай оқиғаларды болдырмау үшін Евроодақ Африкадағы бұл елге 900 миллион евро бөледі. Әлемдегі ең ірі жел турбинасы іске қосылды. Ол Қытайда орналасқан, биіктігі 50 қабатты үйдікіндей, аумағына 7 футбол алаңы сыйып кетеді. Ол жылына 66 миллион киловатт электр энергиясын өндіруге қауқарлы. Бұл 36 мың үй шаруашылығын қуатпен қамтамасыз етуге жетеді. Жоба құны 1 миллиард долларға жуықтайды. Соның көмегімен шығыстағы көрші ел көмірді тұтыну мөлшерін 500 мың тоннаға дейін кемітіп, ауаның ластану деңгейін азайтуға үлес қоспақ. Әлемде бөлінетін парниктік газдың 1/4 бірі осы Қытайдың үлесіне тиесілі. Ұлыбританияда бір реттік электронды шылымға түбегейлі тыйым салынуы мүмкін. Бұл мәселе қазір елде қызу талқыланып жатыр. Өйткені пластиктен жасалған вейптер денсаулыққа ғана емес, қоршаған ортаға да зиян. Айналаны ластайды, өрт жағдайларын туғызады. Ғалымжан Қараманұлы жалғастырады. Англия мен Уэльстегі жергілікті өзін-өзі басқару кеңестері көшелерде вейптің пластикалық құтыларынан аяқ алып жүру мүмкін емес деп дабыл қағуда. Айналаны ластағаны былай тұрсын, құрамында литий батареясы болғандықтан өрт жағдайларын туғызып жатыр екен. Ал электронды темекілердің құтысын қайта өңдеу қымбатқа түседі. Салық төлеушілердің ақшасын үнемдеу үшін шұғыл шара көрілуі керек дейді олар. Апта сайын 1,3 миллион вейп далаға тасталады. Олардың бәрін қосса 22 футбол алаңын толтырар еді. Бұл өте үлкен проблема. Біз бір реттік вейп саудасына 2024 жылы тыйым салуды және бұл өнімдерді темекі сияқты жабық сөреге салып сатуды ұсынамыз. Бір реттік вейптердің бағасы қолжетімді, пайдалануға ыңғайлы. Оның ішіне арнайы сұйықтық құйып отырудың қажеті жоқ. Қолданып болған соң лақтырып, жаңасын сатып алуға болады. Тартымдылығын арттыру үшін пластикалық құтысын түрлі түсті, дәмін тәтті етіп шығарған. Маркетингтік айла тәсілге әсіресе балалар алданып отыр дейді мамандар. Вейпинг өскелең ұрпақ арасында эпидемияға айналып барады. Жуық арада нақты шара қолданылмаса, жағдай күрделене түсуі мүмкін.
Қазірдің өзінде электронды темекінің кесірінен тыныс алуы қиындаған балалардың саны күннен күнге артып келеді. Вейп құмарлардың арасында оқушылар санының көбеюі ұстаздар қауымын да қатты алаңдатады. Сарапшылар оқу бағдарламасына электронды темекілердің зияны туралы мағлұмат енгізуді сұрап отыр. Өйткені соңғы сауалнамаға қатысқан 11 мен 18 жас аралығындағы балалардың 20% вейптің дәмін татып көргендерін айтқан. Жастардың маркетингтің құрбаны болуына жол бермеуіміз керек. Министрлер мұны тоқтатсын. Егер үкімет әрекет етпесе, қатты тәуелділік туғызатын. Денсаулыққа қауіпті вейптер өскелең ұрпақтың түбіне жетуі мүмкін. Вейп саудасын Еуроодақ 2026 жылдан ал Франция алдағы желтоқсаннан бастап тоқтатуды көздеп отыр. Бұл Ұлыбританияға электронды темекі тасымалының артуына түрткі болуы мүмкін деген қауіп бар. Қалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Бразилияда 100 миллионнан астам ара дәрімен уланып жаппай қырылды. Оқыға елдің бас штатында Мато-Гросуда болды. Соңғы деректерге сүйенсек, ағаштарды заластандыру кезінде мамандардың пестицидті дұрыс пайдаланбағаны анықталды. 600-ге жуық ара ұясынан шамадан тыс улы заттар табылды. Жергілікті ауылшаруашылық қызметі тексеру кезінде тыйым салынған дәрі-дәрмек шашылғанын, ережелер сақталмағанын анықтады. Заңсыз әрекеттері үшін жауапты фирма басшысына 47 мың доллар айыппұл салынды. Хабарымызды жалғастырамыз. Астананы абаттандыру ауқымды түрде жүргізіліп жатыр. Биыл 130 аула мен қоғамдық орындарды ретке келтіру жоспарда бар. 50 нысанда әрлеу аяқталды. Қаланы көгалдандыруға және оң жағалауды өзгертуге де ерекше назар аударылады. Толығырақ жөндеу жұмыстарымен танысып қайтқан тілшіміз баяндасын. Велосипедпен жаттығу Батырхан Әуезханның сүйікті ісі. Жасөспірім шеберлігін шыңдап, қала орталығындағы саябаққа жету үшін күн сайын бірнеше шақырым жүріп өтеді. Оның қызығушылығын қолдайтын достары да көп. Тіпті экстремалды спорт әуесқойларының қауымдастығы бар дейді. Мен 2019 жылдан бері осы спорт түрмен айналысамын. Велосипедпен паркур жасау аяқты жақсы шынықтырады. Қалада жаттығу алаңдары аз. Небәрі 5 жерде триал спортпен айналысуға болады. Әсіресе оң жағалауға осындай алаңдар жетіспейді. Бұл саябақты бірнеше жыл бұрын абаттандырған. Енді мұнда баскетбол алаңы, балалар ойнайтын жер, тіпті тамақ ішуге арналған орындар бар. Бір сөзбен айтқанда, далада демалуға барлық жағдай жасалған. Бульвар бойын әрлеу жұмыстары да аяқталуға жақын. Адамдар жүретін аумақтарын абаттандыру жұмыстарымен жүргіздік. Сонымен қоса үш балалар ойнайтын алаңдар абаттандырылды. Сонымен қоса жасыл желектер отырғызылып, жаңағы суару жүйесі бізде ұйымдастырылған. Жобамыз бойынша Қаныш Сәтбаев көшесін абаттандыруы Қажымұқан көшесінен Бауыржан Момышұлы даңғылына дейін жоспарланып отыр. Демалыс орындары жастар шоғырланатын жерге айналды. Шағын бақтардың өзінде спорт алаңдары қойылған. Бас қаладағы қоғамдық кеңістіктер мен аулаларды халыққа ыңғайлы етіп абаттандыру әлі де жалғасады. Биылғы жылы 150-ден астам қоғамдық орындар мен аула аумақтары абаттандырылатын болады. Шілде айында Астана бас жоспарында тұрғын үй құрылысшыларымен кездесу өткен болатын. Ол жерде құрылысшыларға көгалдандыруға көп мән беру керек екені айтылды. Урбанистика орталығымен биылғы жылы көгалдандыру стратегиясы жасалуда. Алдағы уақытта осындай орталықтар Астананың әр ауданында болады дейді шаһар билігі. Ғазиза Мұхамеджанова, Сабина Рахимбай, Наурызбай Құрманғазы, Мұрат Арыпханов, Хабар 24. Түмен облысындағы бүкіл ресейлік қазақтардың құрылтайына Ресейдің 17 облысынан 17 мың адам жиналды. Жыл сайын түмен қазақтары жазда бас қосып өзекті мәселелерді талқылайды. Биыл шара бүкіл ресейлік деңгейде ұйымдастырылып, оның маңызы арта түсті. Төмен жерінде 15 киіз үй тігіліп, қазақ күресінен сайыс өтті. Аламан бәйге болды. 70 келі бауырсақ таратылды. Бүкіл ресейлік дәрежеде алғаш рет ұйымдастырылған құрылтай Омбы, Орынбор, Татарстан, Алтай қазақтарының басын қосты. Ән айтты, би биледі, балалар, үлкен кісілер, кәрі кісілер бәрі сол тойда бірге болып, сол той жақсы өтті. Ойлаймын, жастарды да, кәрілерді риза қылдық деп. Құрылтай жақсы той ғой. Бұл той балалардың келешегі көрсін, білсін,
үлкендердің жолын берсін деп бәрі істелінейді ғой. Олар өз көсін балларына көрсетеді оның. Қалай не істедік? Атпен шабыстық па? Күрестық па? Дам бердік па? Оны бір көрмесі, көрмесі, оны істей алмайды. Түмен облысында кейінгі жылдары қазақтардың саны екесе өсіп, 40 мыңға жетті. Олар 30 жылдан бері шағын құрылтайға жиналады. Бұл тек мерекелік шара емес, құрылтай аясында съезд өтті. Онда қазақ ұлттық мәдени автономиясының мәселелері, қоғамдық іс-шаралар мен білім беру саласындағы жобаларға қаражат іздестіру сияқты сұрақтар талқыланды. Укрепление связи, добрососедских связей. Тарихи отанымызбен қарым-қатынасты нығайтуға ерекше көңіл бөлеміз. Мәдени гуманитарлық жобалардан бөлек, екі жақты экономиканың дамуы үшін түрлі жобаларды қолға алдық. Өз дәстүрімізді, тілімізді сақтауға тырысамыз. Ұйымдастырушылар құрылтайды тұрақты өткізуді көздейді. Бас қосуға Ресейден ғана емес, Қазақстаннан да қандастар келеді деп үміттенеді. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, Хабар 24. Араға 3 жыл салып, белбеу күресінен әлем чемпионатының тағы бір алтын жүлдесі Қазақстан қоржынына түсті. Бұл жолы жарыс тұғырының ең биігіне шыққан қызылордалық полицей Арайлым Оразбай. 23 жастағы спортшы жылдам қимылдайтын арнайы жасақта қызмет істейді. Аға лейтенант спорт пен жауапкершілігі зор қызметті қалай мінсіз үйлестіріп жүр. Тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Арайлым Оразбай спортпен шұғылдануды 15 жасында бастаған. Әуелі дзюдо мен самбаны меңгерген, кейін белбеу күресіне ауысады. Үздіксіз тыңғылықты жаттығудан кейін облыстық республикалық жарыстарда жүлделі орыннан көріне бастайды. Бүгінде ол спорт шебері дәрежесіне дейін жеткен. Татамиға шыққан кезде ол қобалжу болып, одан кейін барып уже сенің артыңда қаншама үміт тұр, елдің үміті тұр, апай ағайларының үміті, ата-ананың үміті деген нәрселер тұрады. Одан кейін ең біріншісі енді көк ту ғой, көк туды көкке көтеру деген абырой тұрады. Сол абыройды көтерсек деген оймен күресеміз. Арайлым 2 жыл бұрын полиция сапына алынады. Еңбек жолын кәмілетке толмағандар ісі жөніндегі инспектор қызметінен бастаған. Спорттық қалыпта болу оның қызметіне де көп пайдасын тигізері анық. Қазір ол жылдам қимылдайтын арнайы жасақтың инспекторы. Бұл салаға қызметке келуімнің себебі ол менің спортқа келуім болды. Жалпы спортта мен бұл жерде ер баланың істейтін бүкіл нәрсесін бізде істейміз. Сол үшін біз спортта ондай нәрсеге барлығына бейім болғандықтан мен осы саланы өзіме дұрыс деп санадым. Арайлымның арманы асқақ. Спортта олимпиада шыңын бағындырып, қызметте генерал шеніне дейін жету, ал өмірде ана бағытына бөленуге ниетті. Және ол өз мұратына жетеріне сенімді. Нұрлан Жақпек, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, бастапқыратқарына қосылып болсын.